Ал көрейікші. Ал, достар, қызық болсын, не істейді екен? Ал мені ұрып қояды өзінше. Маған қазір эмот жасап тұр, мынаны қараңыздар. Қазір күте тұршы, мені өлтіріп ал. Қазір менің кезегім келсін, айырам ғой. Қайсы? Ал мында келші, мана прикол ұстап отыр едің ғой, шықшы. Ал шығасың ба енді? Мә, ей, басыңа ғой, короче, дыңғыл жүресің ғой. Эмот жасаймыз, достар, бізде. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Дәки KZ. Бүгінгі видеода көріп тұрғандарыңыздай, мен өзімнің досыма пранк жасайтын боламын, достар. Яғни қандай пранк десеңіздер, АФК пранк болады. Сондықтан, достар, видеоны соңына дейін қараңыздар, видео өте қызықты болды. Және де, достар, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз, достар. Және де, достар, осы видеомдағы ең үздік комментарий жазып кеткен балдардың есімдерін экранның бетіне шығарайын. Экранда тұрған менің подписчиктерім, сіздерге көп-көп рахмет. Кәдімгідей мен ырза болып қалдым, сіздерге үлкен рахметімді айтамын, достар. Және де, достар, бұдан да бөлек өте көп комментариялар бар, бірақ мен ол комментарияларды экранның бетіне шығармадым, достар. Себебі ол комментариялардың көбісінде маған подарка жіберші, алмаз жіберші деп жазып жіберген, достар. Сондықтан, достар, мені барынша түсініңіздер, себебі мен енді бастап жатқан ютубермін, достар. Менің әлі атағым да шықпаған, мені ешкім де танымайды, достар. Сондықтан, достар, ондай комментарияны жазудың керегі жоқ деп ойлаймын. Оның орнына тағы да басқа өте керемет комментарияларды жазып кетіңіздер, достар. Сондықтан келесі видеода экранның бетіне шығатын боласыздар. Ал ендеше, достар, көп созбай, мен өзімнің видеомды бастаймын. Ал, достар, біз өзіміздің ойынымызға да келіп жеттік, яғни ультиматумға келдік, достар. Қазір енді мен досыммен бірге ойнайтын боламын, достар. Смело лайктарыңызды басыңыздар, қазір енді соңына дейін қараңыздар, достар. Қазір енді досым қандай жағдайда болады, қандай эмот жасайды, маған прикол ұстай ма, соны смело лайктарыңызды басып қарайсыздар, достар. Көретін боламыз біз қазір не істейді екен. Қазір енді АК мен МП5 алды, қазір енді келе жатқан шығар. Қазір енді ай, бәсе, міне, келе жатыр ғой, достар, ұрып тұр мені. Қазір енді эмот жасап тұрған шығар маған. Ай, бәсе, міне, эмот жасап тұр, көріп тұрғандарыңыздай, прикол ұстап тұр маған. Енді қазір енді көретін боламыз, достар. Смело лайктарыңызды басыңыздар, соңына дейін қараңыздар, достар. Қазір енді бұл досыммен атысатын боламын, камбэк болып, қазір енді ұтатын боламыз, достар. Сондықтан смело лайктарыңызды басыңыздар. Кәдімгідей бірінші раундын алды уже, достар. Қазір енді екінші раундын алу керек. Ол қазір, әне, жүгіріп келе жатыр, көріп тұрғандарыңыздай. Қазір енді тағы да эмот жасайтын болады. Иә, достар, қазір енді эмот жасап тұр, міне. Енді тағы да қазір мені ату керек, достар. Әттең, ата алмаймын, достар. Атқым келіп тұр, кәдімгідей көзделіп тұр, достар, прицелім, бірақ ата алмаймын, достар. Контент үшін ата алмай тұрмын, видео үшін ата алмай тұрмын. Бірақ қазір соңына дейін шыдап, кәдімгідей 4-ке 0 болғаннан кейін мен ат саламын, достар, видео үшін. Қазір енді камбэкпен атысатын боламын, достар. Сондықтан смело лайктарыңызды басыңыздар. Егер де, достар, арнаға тіркеліп, лайк бассаңыздар, мен өзімді досымды ұтатын боламын, достар. Кәдімгідей камбэк жасап, досымды ұтып кететін боламын, достар. Так, енді маған АВМ мен атып тұр, достар, көріп тұрғандарыңыздай, басым атты, достар, кәдімгідей басыма жабыстырып жіберген болатын. Так, ема, достар, маған прикол ұстап тұр, көріп тұрғандарыңыздай, маған айрам деген эмот жасап тұр ма, түсінбей қалдым, достар. Қазір енді, достар, көреміз, достар. Ойнап алсын, ойнап алсын. Қазір енді мен өзімнің ойынымды бастайтын боламын, достар. Қазір оған енді бір раунд қалды. Так, енді міне жүр, міне, келді, достар, атып тастады мен уже. Так, енді, достар, атып тастаған болатын. Енді эмот жасап тұр тағы да. Бұл уже нешінші рет эмот жасап тұр, достар? Кәдімгідей көбірек жасап тұрады, достар. Енді, достар, менің ойынымды көретін боламыз, достар. Енді басталды менің ойыным. Қазір енді неше, 5 секундтай қалды. Иә, достар, міне, қазір енді 5 секунд қалды, міне. Так, енді, достар, 2, 1, кеттік, достар. Енді ойынымызды бастаймыз, достар. Қазір менің атымнан хайлайт болсын, достар. Кеттік, қолымызда двусолка. Ал мында кел, достар. Так, достар, басы 53. Енді шығасың ба енді, бауырым? Мында кел, мана прикол ұстап отыр едің ғой, шығ ал енді. Мә, ей, басыңа, короче, дыңғыл жібереміз, достар. Смело эмот жасаймыз оған да. Мә, достар, түсінбей қалды, анау қандай, не болып кетті деп кетті. Оған қараңыздар, кәдімгідей не болып қалды деп ойлап қалып жатыр, достар. Сондықтан смело лайктарыңызды басыңыздар. Кәдімгідей өте қызық болып жатыр. Кәдімгідей досым түсінбей жатыр менің не болып жатқанын. Так, енді мына жақта жүр, кода қосып қойыпты, навык қойып алыпты, достар. Мә, достар, мен қамап тастады, достар. Аш, е, жынды екен ғой досым, е, аш. Мә, достар, мен қамалып қалдым. Е, мынау кіріп кетті, достар, ішке. Ату керек бұны маған. Има, достар, анау қашып жүр, мені кәдімгідей қорқып жүр ау деймін. Мені мана қамап тастады, достар, көріп тұрғандарыңыздай. Ал мында келші, ал, смело айтып тастайын. Ей, міне жүр, міне, міне. Ема, анау мені қашып жүр, достар, мен тигізе алмай жатырмын. Мынаны қараңыздар, достар, өте қызық болып отыр. Енді атып жейші енді, ема. О, все, достар, басына жабыстырып жібердік кәдімгідей. Фул хед болмаса да, достар, бірақ хедшот кетті, достар. Әне, таңғалып жатыр, көріп тұрғандарыңыздай. Стикер жіберіп тұр маған, көріп тұрғандарыңыздай. Енді, достар, мен екі раунд алдым. Әлі маған, достар, досыммен теңесу үшін тағы да екі рет ұтуым керек, достар. Қазір енді ол қандай оружие алады екен, достар, көретін боламыз, достар. Так, достар, эмоция, мә, эмоция деппін ғой, өзім басым айналып кетті, достар. Кәдімгідей мен досымды ұту үшін кәдімгідей шатасып жатырмын, достар. Спас алды, достар, кәдімгідей. Қазір енді атысатын боламыз. Мен кәдімгідей мисклик болып жатырмын, достар, не істерімді білмей жатырмын. Енді шыға ал, има, достар, кәдімгідей күтетін болып тұрмын мынаны. Досымды енді күтіп жүретін болдым ғой, достар. Енді қазір енді денесіне жабысып қалды, тағы да денесіне жабысып қалды. Не, бір бас кетті, достар, 43 кетті. Так, енді осы жерден білмей тұрмын, жажимать етемін ба деп тұрмын да. Өйткені маған, достар, раунд керек, достар. Осы жерден бере алмай қалдым ғой, достар, көріп тұрсыздар ма? Кәдімгідей менің ойыным нашарлап кеткен, достар. Так, енді жажимать ете салайын, көп созбай. Енді жажимать ету, любой адам жажимать етеді деп ойлаймын, достар. Любой адам жажимать етеді, достар. Так, сондықтан, достар, смело лайктарыңызды басыңыздар. Кәдімгідей досымды кәдімгі жажимать ете салдым, достар. Білмеймін, не істерімді білмей қалдым. Кәдімгідей хед ұшпай қалды, кәдімгідей настройка ұшпай жатыр менде. Так, енді, достар, тағы да спаспен ойнайтын боламыз. Осы жерден хед қадауым керек, достар. Осы жерден қадамасам, о, міне, кетті, бір хед кетті. Так, енді, достар, осы жерден қадауым керек, достар, обязательно қадаймын. Так, енді мында келші, енді жыныма тиіп кеттің ғой сен де бір. Мә, ей, басыңа, короче, болды, жатайыншы. Теңестік, достар, өте керемет, достар. Таңғалып отыр, лайк басты, достар. Сіздер де лайк басып отырыңыздар. Кәдімгідей досым маған лайк басты, сол сияқты сіздер де лайк басыңыздар, достар. Так, енді, достар, бұл 4-ке 4 келдік. Енді қазір не аларымды білмей тұрмын. Жақсы, МП ала салайын. Так, енді МП ала салдым. Көреміз, достар, не болатынын. Так, Диглмен ойнап көрейін ба деп тұрмын да, негізі бола ма екен, қазір көреміз, достар. Так, енді, достар, ай, достар, ема, достар, жақсы, М40-пен басына бере салайын, достар. Все, достар, кәдімгідей камбэкпен ұтқан болатынмын, достар. Осылайша, достар, мен өзімнің досыма пранк істеген болатынмын, достар. Егер де видео ұнаса, арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаймыз, достар. Және де, достар, біздің 1000 подписчикке жетуімізге сәл сәл қалды, достар. Сондықтан смело жеткізіп тастаңыздар, сіздерге мен сенемін, достар. Сондықтан смело жеткізіп тастайық, достар, 1000 подписчикке. Ал, достар, қоштаспаймыз. Сіздермен болған мен, Дәке KZ. Келесі видеода кездескенше, достар.